Жасыл қала Оралдан таза ауамен демалған оралдықтар ел аманда ел ортада назар аудар Орал бізді шала қазақ дейді бізде қазақша сөйлейді мәдениетті жастар орысшаны бастады қашан баяғы Ассаламу алейкум, Астана! Magic people, voodoo people! Ya sen ayta tartmasın ya. Audar. Назар аудар! Nazar audar. Qaysınlar? O balık. Халық! Qalaysınlar? Ya şunu biz şimdi ana pişoqotda күтіп қой. Пешеходта. Ne мықты анда мықты аурулар жүр ғой. Арулар. Қолына гүл ұстап. О, есен аға жүр үріп шығайық. Кіріп шығайық. Есен аға? Есен аға қалайсыз? Жұмыс қалай? Жұмыс қалай? Есен аға қалай алдында өшкенде үйге жақсы жеттіңіз ба? Көшкенде. Дала. Оу. Я, есен ағаның қасында тұрмын. Аға. Артынан қабырасым жарайды. Алло? Я, есін артында тұрмын деймін, я. Я, қара. Жарайды. Я, қабырасым. Есін ағасы артында мен бар деп едіңіз ғой? Тұрсың ғой? Я, мен тұрып мен қатам осы. Есін ағасы сізге дейтін, мәке селем айтып жатыр. Әке селем айтып жатыр. Айтпақшы есін аға мынау Оралдың құрамасы. Ал енді 1-2 немесе жартылай финалға бірдеңе ет аласыз ба? Ет алмайсыз ба? Керемет жылқының етін алмайын дейді. Жалпы есін аға бүгінгі жайдарманың тақырыбын өте жақсы алыпсыздар. Жас болсаң істе дейді. Жас келсе іске. Ал, мен сендерді қазір Қазы-Қарта Жалжайымен таныстырамын. Әділғазымен. Таныс болыңдар. Мұна тіл көзден сақтасын Марат аға. Көз емесін Марат аға. Мұна таңдыға. Айтыс Айбек аға. Мұна Ақтерек, Көктерек, бізден сізге кім керек? Байтерек Ерлан аға. Мұнау жаңа піскен қыздың еті. Жаңалықтар қызметі. Мади аға. Мұнау ақын Қалқаман Сарин. Дұрыс қой? Мұнау редактор Рүстем. Ал, қош келдіңдер, ластандар. Қош келдіңдер, ластандар. Бастаңдар. Папа. Пока. Назар аударамыз. Университет аруынан жүлделі орын ала алмай қалған қыз. Мягкий знаки. Болды, Айдана. Алан өнер ма? Мен айт, менікін өнер деп бар ғой. Не істедің сен, Айдана? Анау менде күшті ана қыз бар ғой. Билет күштетіп бар ғой. Сен не істедің? Күрестен мен. Болды, Айдана, жылама, Айдана. Күресатым барынша бар ғой. Жыламашы. Алан көйлегін айтшы, алан көйлек па? Анан көйлегін қара, мен көйлегім қара, мен 2 жұма тіктім. Он көйлегі қандай? Қазақи көйлек оюлары бар, бір күшті кәм. Сенікі қандай? Менікі пакеттен. Мен ондығы күні түні тіктің. Болды, Айдана. Вообще, да, білмейсің. Айдана, жыламашы, болды, Айдана.
Жоқ, қалай жыламайсың? Мен бар осы универдан шығам мен, болды. Кеттім мен бар. Ренжімешін, не болды? Әлде қандай болды? Мойындау керек қой. Әдемі болмаса мойындау керек. Мойындау керек. Нағып? Шығам дедім ба, шығам, болды. Bir емес, екі емес, бар. Немен сәші, мен бермейді маған, не бермейді. Жоқ, мойындау керек қой енді. Бір әлем есіне қатысып жатқан кісі қылса. Шаршадым, мен бар, шаршадым. Жоқ, шықсаншы бар енді бар. Есік қаяқта? Ан жақта есік бар. Достар, барлығымызға белгілі, ұят болмасын бағдарламасының белгілі әртісі Бекжан Тұрыс базарда. Анауың қаншай, анауың. Сыйлықты өте жақсы көретін анамыздың туған күні жақындапты. Қарапайым жанұя. Темше сен, мынауын қой, алдына ертон топ теуілмей дем. Берсеші. Қой, мынауын. Күлән әпімді холодильник алыпты кешті. Күшті үлкен екі ашатыны бар кәм, 70 мың алыпты. Соған қарағанда әйелін жақсы көреді ау деймін. Темше сен беріп тұрған топ теуілмей, не қарап тұрсың, ау шығарып тұрған. Қой, мынауың адам емес. Әйелдер мейрамына күштеп телевизор алып беріп плазменный түрпіштік кәм, көрім анау деген. Қарап тұрым кәм, қалай күйеулер аямайды әйелінен кәм. Не қарап тұрмын, не қозғалмай тұрмын, не қозғалмай тұрмын. Сен беріп тұрған. Бетесің ондан. Компьютер ғой, басасын былай. Ойнайды ғой, сол кезде ойнайды. Достар, жалпы негізі мына халық әнін ауылдағы ағаларымыз шығарады екен. Ауылда қонақ болып жатыр. Сол қонақты өте қатты тойлап жүрген ағаларымыздың есік алдындағы әңгімесі. Тыңда, сен қазақсың дейді. Мен қазақ. Екеуміз де қазақпыз, көрдің бе? Әйел алсаң дейді, әйел алсаң қазақтан құтыласың азаптан дейді, көрдің бе? Міне қара. Ты цыганка дейді, я цыган міне. Сен цыгансың сен, мен де цыган міне. Оба мы цыганы дейді, екеуміз де цыганбыз міне. Ты воруешь лошадей, сен аттарды ұрлайсың. Қойға ұрламаймын, Аттарды ұрлайсың. Я ворую сани, мен шаналарды ұрлаймын, жақсы ма? Міне, қара. Ау, сендерді ештеңе, сендерді цыган ғой. Бізді айт міне, мына қазақ міне. Мынау мен қазақ, екеумізді қазақ деп тұр, көрдің бе? Екеумізде қазақпыз, әйел алсаң қазақтан дейді, құтыласың неден? Азаптан. Вот. Міне тыңда, сендер қазақсыңдар міне, екеуміз цыганбыз міне. Енді татар болса, болды, группа ашып аламыз. Достар, жалпы Жайдарман ол жастардың қолмен істелетін үлкен іс. Сол жастардың барлығының басын біріктіріп тұрған ол достық.